Хир Хауфнен Гонлю. У юности онын табиаты бойле дейлер. Вина филедегіль. Айны бувар ақында қырым татар ойынвары тариф эте. Зариф Веназик Ағырава. Атешлі хайтарма. Ойнақ явык ойыны. Парлақ чобан ойыны. Эрбірісі. Хауф омрюнын ренклі ресімі. Бунен берабер қырым татарларының гонюл байлығы. Ведюльберлігіні адетлеріні тасвир еткен көзгілдір. Эрбір халк ойынымыз өзіүн жедюльбер вегізлідір. Эрбірісінің этрафында өз ревайетлері юрмекте. Мирас бұл яйында оларны ике етечек. Фольклор ойыны асырларының теренлігінден келіп, әр бірімізнің қанымызда яшай. Ве халық музыкасының сесінде, де яудамалы, де чая далғалары лефышқыра. Біз де мемнюетнен оның табиатыны өгренеміз. Қырым татар хореографик варьетінің хазинесінде, усталарымызның еллар девамында чеди ішлемесі нетіжесінде, бір сыра ойынлар сақланды. Олардан Ағыравави хайтарма, Хоран, Чобан ойыны, Явук авасы, Эмерчеляу, Тым-тым, хайтарма, Тведегерлері. Ойынға яны омірні, белі қырым татар ойыншылары Хайри Эмерзаде, Усейн Баккал, Аким Джемилев, Селеме Челебиева, Рифат Асанов, Нусрет Шабанов, Римзие Баккал, Али Алимов, ве башкалары берді. Ойын халқымызның ән-әнелеріні, мәдениетіні, тарихыны жанландыра. Ве әрдайым инкишаф әте. Хайтарма мисалі варақ, бұл жерянда ән яқшы иллерілеген сойларындан бұрыдыр. Хайтарма қырым татарларының милли ойыны оларақ, аятның әдеби әрекетіні темсіл әте. Оның өз терен манасы ве түрлі чешітлері бар. Олар аққында тәфсілят өзі. Хайтарма аққында бөле масал оған шей бар. Қырым ханлығы заманлары бір қарти ханға бөле речанин келе. Біз қарасыл базарылы, яда бақчы сарайлы ойыншылары ән істедатлы оғаныны сечіп оламаймыз. Ярдым әтініз, Лютфен, дей о. Хан еді күнден балабан аланда ойыншылар арасында ярыш олачағыны. Ве оларны әр тарафтан үчер акем сечеджегіні әмірете. Шу күн келді. Хан бақчы сарайлы ойыншы ойынны башвайчақ. Ве қарасу базарлы сою девам әтеджегіні білдіре. Ве олар бір-бірінің әрекетлеріні текрарламайып, дегер элементлерні көстермек керегіні шарт деп әмір бере. Текрарлаған сою еңілер кебе сайлачақ. Ойыншылар шын музыка нағмелеріні ешітіп, қарттау кебе уча, ве қасырға кебе айлана. Халқ айреті ве әл чырпмалары тоқтамай. Ярышның вақты бітті. Бақчы сарай акемлері қарасу базарлы ойыншылары ән яқшы. Қарасу базар акемлері есе, бақчы сарайлы ойыншылары яқшы деп нетіжелер шығардылар. Хан есе, халқының юрек әлиженаплығындан ғұрурланып, өз фікіріні білдірді. Ойыншыларының екісі де бек ұста. Оларға еткен іч бір кімсе йоқ. Бұл мұнақашаның хатырасына біз ойынны «Хайтарма» деп адландырарық. Яғни істедату ойыншыларымыз япқанының, демек башқа ойыншының әрекет элементлерінің текрарламамасыны білдірежек, деді икметлі үкімдар. Хайтарма является самым главным, одним из главных танцев нашего крымско-татарского народа, символизирующий как возвращение. Танцуя хайтарму, мы возвращаемся, на свою землю, возвращаемся к своим истокам. В хайтарме девушка символизирует грациозность,
танец лебедя, мужчина же – орла, танец орла. Соединяя лебедь с орлом, мы получаем красивый, великолепный народный танец. Я халкымызның башка ойынвары исе, нелер аққында икеете. Мисалы варақ, адамларының бірлештірген кадемей хоран ойыны. Халкымыз арасында бек мойым ерні тұта. Оның пейда омасы аққында дұғру малымат йоқ. Хоранны ондан 100-ге қадар адам ойнай біле. Ақденіз, Кавказ, Балқан ярымадасының аман-аман Путин халқларында шру үміме төгерекілеме ойыны бар. Оларның тек адвары фарқлана. Озре сымы іле хоран ойыны күнешні мүдесемлештіре. Адет үзре ойын төгерегі дүния меркезі деп сайылған. Ойынның кадеми башы Таквим Мирасим вазифесіні бедерген. Чобан ойыны да бір популяр халқ ойыныдыр. Осаде бір ойынде гүлде гүзел бір саналаштырувдыр. Шу саналаштырувда чобанның түрлі күнешлі ве бұлытлы күнлері тасвир оуна. Назик тым-тым ойыны аққында бөле ривайет бар. Бірденізнің яуысында ерлешкен аланда ақшамлары гүзел қыз дәресінде чалған. Тым-тым сесіні чығарған, ве ойнаған. Путин халқны айретте қалдырған. Она севда оған егіт, ось кеманесінде шу дәресесіне яқын нағмелеріні ұйдырмаға тұрыша. Ама япып оламай. Бір күн қызны Түркия султанына қырсызлап алып кетелер. Қыз ғұрбетлікте солып қала, ве султан оны ватанына еулай. Вақыт чоқ кешкен, ерлі сәкенлер қызны көріп қуана. Севда оғланда, кереклі сес ве нағмені тапып, қызның ойынын текраруатқан, ве жануандырған музыканы язған, ве она тым-тым деген. Ағырава ве хайтарма халқымызның ән популяр ве кадеми қырым татар ойыны оларақ, ади адамның қияфеті жанвана дейлер. Оның қиметті ве алиженаплығы ісе, серт әрекетлерінде ифаделене. Азамат, яудамалы, ағырава ве мизаджылы, ынтылу в күчіні көстерген хайтарма халқ тарафындан доғуған. Среди крымских татар очень много распространенных танцев, таких как явлухойна, таких как хнагиджисы, где мы символизируем, либо траш авасы мужчин. Очень много специализированных, очень много танцев, которые несут за собой именно традиции крымско-татарского народа. Для меня любой танец крымско-татарского народа – это моя сила, это мой дух, это мой патриотизм к моему непосредственно родному народу, к своей земле, к своей родине. Естественно, все танцы красивые, у нас нет такого танца, который бы мне не нравился. Но я, как балетмейстер и как человек, который любит создавать, я люблю работать с атрибутикой. Поэтому зачастую мы прибегаем к работе исконно старинных вещей, скажем, таких как табалдрыхи, хашахлар. И поэтому для меня интересно искать эти пути, искать новое и создавать образы на сцене. Амма шубесыски, хайтарма эн терен маналы вегузельдер. Чунки хайтарма кайтув авдет демектер. Чох йылар девамында ойун халкымыз ватанына кайтув илете дейлене. У крымско-татарского народа любой танец, как и хайтарма, несет с собой всю боль, все истоки, все становление, все возвращение к танцу. Поэтому хайтарма для крымско-татарского народа – это больше, чем танец. Это его возвращение. И отличие от других танцев, от лезгинки, либо от барыни, от народного танца любого другой национальности, хайтарма несет визитную карточку крымских татар. Это лицо крымско-татарского народа – агрова и хайтарма –
медленная и быстрая часть, символизируя покорность девушки и символизируя гордость и силу мужчины. Танцуя, мы в первую очередь имеем красивую осанку, мы имеем грациозность, и мы не забываем о том, кто мы есть. Мы несем свою культуру, мы показываем, как должна развиваться наша культура. И хотелось бы, чтобы те, кто танцует, и те, кто преподавали, несли исконно именно традиционный крымско-татарский народный танец, не добавляя в него элементы других национальностей. Бахчисарай, Ахмезджит, Коккоз, Айпетри, Мейдан, Москва, Айсерес, Вебашкалары, Путюн Булар, Мутешем Хайтармалар, Вемили Халк Уинвармазнан, Хазинесадар. Эвели Зельден Хайтарма Эсасин Туйварда Ижраэтельген. Ундан Хайры Бу Уюн Чешит Мирасимлерны Вебайрамларны Яраштырган. Бу Адет Бугунге Кадар Сакланып Кауды.